күнделікті кофе және шайдан кружканы яғни қатын қыламыз. Ол үшін қажет келекті алып аламыз және тұзу құралы арқылы жоғары қарай тұзамыз. Пайда болған құралдың ішіне тағы кружканы ол үшін айналдыру арқылы жоғарғы бетке жағына кружка саламыз. По центру қоямыз да қалдырамыз. Пайда болған кружканы қызу созу және сығу арқылы төмен қарай түсіреміз. Бұлай біздің кружкамыздың бейнесі пайда болады. Енді осыған біз құдайдың құлағын салуымыз қажет болады. Қызық сызғаннан кейін доға яғни екі нүкте арқылы доға сызу арқылы линияға доға сызатын боламыз. Бір доғамызды сызып алдық және екінші доғамызды сызып болады. Ол үшін тағы да доғаны алып нүктесін белгілеу арқылы бетіне доғаны орналастырамыз. Доғаны орналастырып болғаннан кейін қажет емес бөлігін тастаймыз. Одан кейін сызу және соғысу және сызу батырмасы арқылы біз құлағымыздың бейнесін боламыз. Одан кейін бейделет етіп алып, ерекшелеп алған құлағымызды переместеу құралы арқылы құлағымызға орналастырамыз. Енді құру арқылы біздің құлағымыз қалай орналасты, оны қарастырамыз. Енді кезекпен бір сөйлеуге қояр жақта болады. Бізді